Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Бұйрықпен емес, жүрек қалауымен, қазіргі төтенше жағдайда жетісулық еріктілердің жұмысы жандана түсті. Тек осы аптаның басынан облыс волонтерлері 200-ге тарта әлеуметтік әлжуаз отбасына көмектесті. Жастардың бұл ісі өңірден шыққан танымал азаматтарға да қамшы болды. Біз біргеміз қайырымдылық акциясын алғашқылардың бірі болып, белгілі айтыскер ақын Жандарбек Бұлғақов қолдады. Алыстан айтпай келген меймандарға Танабаевтар отбасы абдырап қалды. Олай болмайша, танымал азаматтар өздері келіп қана қоймай, сәуірдің ортасына жетер азық түлік көтере келіпті. Тәттісі бар тамаша тартуға 4 бала мәз. Әсіресе балалардың жәрдемақысын ай сайынғы пәтер ақы мен асауқатқа жеткізіп отырған отанасы мөлдір риза. Осы үйде отырмыз, квартирада тұрамыз. Күйім жаңа жалдамалы жұмыста жасайды, ода жаңа пенсионкасы ештеңкесі жоқ. Күніне ақшасын табады, үстіп, мысалы, күнімізді көріп отырмыз. Біздің көмек беріп отқандарыңызды естідіңдер, сол арқылы сіздердің нелеріңізге шығып бүгін, соны нетіп отырмыз, көмекке жүгініп отырмыз. Алғысым шексіз енді, үстіп көмектеріңізді беріп, аямай үстіп жұмыс жасап отқанымызға. Онымен май, қант пен шай, көп көрім көкөніс көтере келгеннің бірі Жандарбек Бұлғақов. Жетісудың желмаясы, мұқтажға жәрдемдесу, тұрмысы тәуір кез келген азаматтың борышы дейді. Өзі де шамасы келгенше, елдегі қайырымдылық шараларына қатысып тұрады. Бұл жолы ол жерлестеріне жәрдемдесуге бел буыпты. Мамандарымыздың өзі мінберден жиі айтып жатады ғой, жалпы адамның басына келе жатқан бәлекетті, ауру сырқауды осы мұқтаж адамдардың дұғасымен қайтады деп. Қазір өз елдегі жағдайдың өзі осындай мейірімділікке шақыратын сияқты. Сондықтан бұл біз бір бәле жерлерден сақтану үшін емес, жалпы адамдар арасындағы мейірімділікті, бауырмалдықты ояту мақсатында осындай шараға белсене қатысуға бүкіл тек қана жастар емес, Қазақстан Республикасының барша азаматтарын шақырамыз. Елімізге танымал азаматтар, облысымыздың мақтаныштары келіп өз жерлеріне келіп, елдеріне келіп, қоғамның осындай қоғамда болып жатқан мәселелерге бейжай қарамай, жастар тарапынан, автоволонтерлар тарапынан қосылып жатқаны бізді қуантады. Бұл шарамыз бұнымен аяқталмайды. Күнде-күнде бұл отбасылық челленджді қабылдап, әрі қарай жүзеге асырамыз деген азаматтар да көп. Және де бізге көмек керек деп, біздің колл-центрымызға хабарласып, WhatsApp арқылы және де өз көмектерін беріп, Каспи Голд арқылы көмектерін беріп жатқан, WhatsApp арқылы көмек сұрап жатқан азаматтарда біздің қазір тізімдерін жасап жатырмыз. Осы аптаның басынан бүгінге дейін жетісу еріктілері 200-ге тарта әлеуметтік әлжуаз отбасына қажетті азық-түлік жеткізген. Ал келесі жетіде волонтерлар көмекке мұқтаждарда қорғаныс жабдықтары дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етпек. Жазира Исаева, Әсет Дүйсенбек, жетісу телеарнасы. Қариясы бар ел, қазыналы ел. Бүгінде ардагер денсаулығы басты назарда. Елімізде коронавирусқа байланысты пандемия жарияланған уақыттан бері текелдегі шапағат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы, яғни қарттар үйіне кіріп шығуға шектеу қойылған, тіпті қарттардың туыстарын көруге рұқсаты жоқ. Қазір бұл мекемеде қауіпті вирустың етек алуына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында дезинфекция жұмыстары күшейтілген режимде. Біз сіз үшін жұмыстар алдық, сіз біз үшін үйде болыңыз. Қазақстандық дәрігерлер осылайша коронавирус қаупіне байланысты тұрғындардан үйден шықпауға шақырады. Елде жұқпалы індет өршіген шақта аққалаттылар сіз үшін жұмыста қалдық, біз үшін үйде болыңыз деген челлендж бастаған. Бұл науқанды Текелі қаласындағы қарттар үйінің медицина қызметкерлері де қолдады. Орталық дәрігерлері қазір күшейтілген режимде жұмыс істейді. Өйткені олар мұндағы 278 ардагердің денсаулығына жауапты. Мамандар күн түн демей қарттардың денсаулығын тексеріп, уақытылы дәрі-дәрмектерін береді. Арнайы қызмет алушы Есімғали Тұрарбек Бақсақал аққалатты абзал жандардың еңбегіне дән риза. Басымыз ауырып, балтырым сыздаса болды, дәрігерлердің көмегіне жүгінеміз дейді. Неше жыл болды келгеніме, Талдықорғаннан келдім. Қазір жақсы, бұл жерде бәрін жақсы қарайды кісілер. Күнделікті үш уақыт дәрігерлер витамин береді, үш уақыт температурамды өлшейді. Сонген давлениені өлшейді, тамаққа, мұрынға не жібереді, дәрі жібереді, тамақты шайғызады. Елімізде төтенше жағдай жариялағаннан бері қарттар үйі карантиндік режимде. Мұнда ешкім кіріп шыға алмайды.
тіпті ардагерлер туыстарын көруге рұқсат жоқ. Өйткені қариясы бар ел, қазыналы ел. Олардың денсаулығы басты назарда, дейді жауаптылар. Сондықтан мекеме қызметкерлері коронавирустың етек алуына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында залалсыздандыру жұмыстарын күшейткен. Қызметкерлер күнделікті ғимарат іші сыртын залалсыздандырып, бөлмелерді желдетіп отырады. Ал медицина қызметкерлері күніне екі уақыт ардагерлердің қан қысымын, температурасын тексеріп, қарттардың иммунитеттерін көтеру үшін сыдәруменін береді. Мекемеміздегі тұрғындарды осы сақтық шараға байланысты бір-бірімен қарым-қатынастарын кішкене тұрғындар туыстарымен қазірше тоқтата тұруға ақыл кеңес бердік. Мекемеміздегі қызметкерлер де, қызмет алушы тұрғындар да толық маскалық режимға көшірілді. Қызметкерлердің кіретін жеке үш фильтр бар. Ол жерде дезинфекциялық жұмыстар толық атқарылып, ішке кіреді. Көріп тұрғандарыңыздай, шапағат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызметкерлері де медициналық маскаларды да өздері тігеді. Көбіреттік бетперделерді сырттан тасымайды, өздерін қамтамасыз етеді. Мұнда қызметкерлер күніне 200 дана маска тігіп, орталық тұрғындарына таратады. Жалпы мекеме 300 орынға арналған 278 адам бағымда. Мұнда бар жағдай жасалған. Бір қуантарлығы, биыл жыл басынан бері үш қарияны туған туыстары өз үйлеріне алып кеткен. Ал 2019 жылы 10 ардагерді ұлдары өз қарауына алыпты. Бұл көрсеткіштер жыл сайын артып келеді, дейді. Қуантарлығы да сол. Мұның бәрі арнаулы шапағат орталығы мен мешіт қызметкерлердің ардагерлер мен оның туған туыстарының етене байланыс жасауының арқасында. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Ұлттық банк жеңіске 75 жыл монеталарын айналымға шығарды. Номиналы 500 теңгелік күмістен, номиналы 100 теңгелік мельхиор қоспасынан және номиналы 100 теңгелік нейлзербер қоспасынан жеңіске 70 жыл коллекциялық монеталары айналысқа шықты. Қазақстан Республикасы жариялаған төтенше жағдайға байланысты монеталарды сату кейінірек жүзеге асырылады. Сату күні туралы ақпарат Қазақстан Ұлттық банкінің ресми сайтына салынады. Монеталары коллекциялық құны бойынша сатуға арналған. Төлемдердің барлық төлемдері бойынша Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында олардың белгіленген құнымен қабылдануға, сондай-ақ банк шоттарына есепке жазылуға және аударылуға міндетті. Елдегі барлық банктерде шектеусіз ұсақталады және айырбасталады. Күмістен дайындалған монеталар кәдесыйлық орамда шығарылады және Қазақстан Ұлттық банкінің мәліметін мемлекеттік орыс және ағылшын тілдерінде нөмірлік сапа сертификатымен жабдықталған. Мельхиор қоспасынан дайындалған монеталар арнайы полиграфиялық орамда шығарылады. Алматы-Шымкент қаласы мен Алматы облысында заңсыз жасырын түрде ақшаны қолма-қол айналдырумен айналысқан азаматтар ұсталды. Бұл туралы облыстық экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері мәлім деп отыр. Жедел іздестіру барысында күдіктілер жалған шот фактураларды және де басқа да бастапқы бухгалтерлік құжаттарды жазып алу бойынша іс-әрекеттерді жүзеге асырған анықталды. Тінту жүргізу барысында әртүрлі кәсіпорындардың 105 мөрі бухгалтерлік құжаттар, кассалық аппараттар мен фискалдық чектері табылды. Ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері бухгалтерлік қызметті жүргізу үшін назарға түспейтін қоспал ретінде офистарына орналасқан. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мемлекетке салықты төлеу түріндегі сомасы 200 миллионнан теңгеден асады және бұл сома тек бір компаниядан ғана есептелген. Бұндай әрекетті жасаған үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі менен мүлкін тәркілеп 7 жылдан 10 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Қазіргі уақытта күдіктінің біреуіне күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы қолданылды. Еліміздегі жүргізіліп жатқан төтенше жағдайға байланысты тікелей эфирде ақпарат беретін бүгін арнайы хабарының студиясына еңбек инспекциясының мамандары келеді. Осы төтенше жағдай кезінде мемлекетіміздегі еңбек мәселесі қалай реттеледі? Осыған байланысты сұрақтарыңыз болса, тікелей эфирде
қояласыз. Бүгін кешкі сағат 19:00-де. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы, біз өздеріңізбен 20-30-даға ұшамыз.